Қарағандыда ерекше шырша пайда болды. Гоголь атындағы облыстық кітапхананың қызметкерлері жаңа жылдық шыршаны кітаптардан жасады. Оның басындағы әдеттегі жұлдыздың орнына бәйтерек орнатты. Жаңа жылдың басты нышанын жасауға 2000-ға жуық қазақ, орыс және шетелдік классиктердің кітаптары қолданылды. Шыршадағы оқулықтардың тең жартысы кітапхана қорында қалады, ал қалғаны дәстүрлі кітапхана түнінде оқырмандарға таратылатын болады. Әдебиетпен тұнып тұрған шырша көпшіліктің селфи жасайтын сүйікті жеріне айналған, дейді ерекше ағаштың авторлары. Библиотекари любым способом стараются продвинуть. Кітапхана жұмыскерлері әр кітапты оқырманға беруге тырысады. Жас оқырмандар болса, суретке түсіп, түрлі әлеуметтік желілерге салып қояды. Біз үшін бұл үлкен қуаныш, еңбегіміз еш кетпеді.